Сәлем, достар! Сіздермен бірге Бала Батыр. Бүгінгі видеода, достар, алдағы уақытта шығатын халявалар туралы айтатын боламыз. Жанымда Ереке KZ, амандасып қойыңыз. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ержан. Бүгінгі видеода халявалар халявалар жайлы айтатын боламыз. Алдағы уақытта не шығатынын, не болатынын айтамыз, Free Fire не болып кететінін. Сендер білесіңдер, алдағы жақын күндері Free Fire'да чемпионат болады. Сол кезде білетін шығарсыңдар, кім жеңетінін білсең, Набор. соған набор, анау мынау беретін болады. Сол қандай набор беретінін көрсететін боламыз. Бірінші бұл халява халяваға Набор. беретін наборды көрсетейік бірінші. Білмеймін, Билеп кетті ғой, билеп кетті ғой, не болып кетті? Өзіме шашы ұнады, қалғаны білмеймін енді. Көзі не, көзі ерекшелігі бар ма? Қолы ұнады и қалған жері, қызы шілей қатты емес. Білмеймін енді, алмазға шығарса, Енді ұят не болды, сияқты. не болды, не болса да, Мынау енді жері халява ғой. Енді шашы бомба екен, бірақ шашы Не болса да, халява ғой, достар. Енді мына шашын қараңыздар. Бұл персонаж өзі, мына ғой енді шашы. Шашы әдемі екен енді, шашы Мынау топовый өзінің шашы, ол болса, басқа шашы персонаж ғой. топовый. Ал екіншісі қазір несін қарасаңыздаршы, сіз эмоциясын Эффектісі қарасаңыздаршы. мықты, эффектісі мықты енді, ладно, бірақ алмазныйға шығарса, бірақ оны ешкім алмайтын сияқты енді. Мынау Білмеймін, қызы мынау. көреміз. Қызын қараңдар енді. Қазір көбісі қызбен ойнап кетті, сол себепті қызын да, баласын да шығару уже как то мода болып кетті ғой уже, көбісі қыз Айнымайды, бірақ персонажбен шашы әдемі екен, болды, басқа да не емес. Жақсы, ал сендер аласыңдар ма осындай персонаж? Комментарийға жазып кетіңдер. Набор. Набор, то есть. Тегін бергенде алмайсың ба? Білмеймін, мынау қыз бен бала тұрғанына қарағанда Кәпі. мынандай сияқты ғой, иә. Онда алмазный джекпот қойып қоймаса болды әйтеуір. Сол купондарымыз бекер кетпесін. Йо, а көзі қызыл екен ғой. А, сондай. Понял, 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 понял. Көзі қиып қызыл ғой ананың. Көзі қызыл, көзі қызыл. Бәсе, неғып ондай тұр деп қоямын. Бұны не болса да, халява бұл. Бұл енді алмазныйға қоймаса болар еді. Мынау, по идее, короче, андай. Мынау осы бұл Хэллоуинға, Хэллоуиннің халявасы деп ойлаймын, себебі Үсті тұр ғой. Хэллоуинға кішкене келеді. И анау бір сумка бар еді ғой, жарғанат сумка, соған Ұйқасады. сонымен ұйқасады екен кішкене, иә. Артында да жарғанат тұр ғой. Жарғанаттың сумкасымен ше, сонымен әдемі келетін сияқты ғой. Жақсы, бұл да алдағы Хэллоуинға кішігірім мынандай сияқты ғой, халява бір ретінде беретін сияқты енді. Бетін Білмеймін, қараңдаршы. көретін боламыз. Беті Елнұрға ұқсап кетті. А, иә, иә. Ә, Осы осы. осыған келетін сияқты енді, білмеймін. Достар, бұл видео Көретін боламыз енді. Достар, бұл видеоны біз басқа біреуден тек қазақша аударып жатырмыз. Ешқандай ұрлап алдың, ана мынау бізге керек емес. Ана видео Біз айтамыз. қазақша аударып беріп жатырмыз. Онда тұрған еш нәрсе жоқ, достар. Қазақша аударып беріп жатырмыз, онда тұрған еш нәрсе жоқ деп ойлаймын. Очкиізің екен, ей. Очки Очкиізің. әдемі екен. Бұл қызы. Бұл қызы бәгендегінің. Жаңа Сол қызы енді. байқаған шығарсыңдар, бәрін парни, парни қылып беріп жатыр, қыз бала, қыз бала деп. О. Қыз бала гүл дейсің ғой. Ал тағы да тағы не береді бұны, не? Мына чемпионат мираға уәде еткенге беретін шығар мынаны, себебі арқасында боян деп тұр. Бояқ. Бояқ деп тұр. Естеріңде болса, осы бояқ деген заттардың бәрін чемпионат мираға қарсаңында беретін еді. Иә. Енді сол ғой Или енді. событияда қойып тастауы мүмкін енді, алдағы уақытта көреміз. Көретін боламыз енді, по идее, сол. О, кепкасы әдемі екен да. Кепкасы әдемі, кепкасы әдемі. Кепкасы әдемі екен. Артында бояқ деген сумка көрсетпейтін шығар, по идее. Сондай аты жаман Әдемі жанып екен. тұрады. Бірақ әдемі екен, аха. Кепкасы әдемі, артында жанып тұрғаны әдемі. Осының баласында ғой, қазір көресіздер ғой, достар. Осының баласында береді. Бір, екі, үш, баласы. Қараңдар, о. Кек басы ұнамайды. Топовый екен. Басында шаш бөлек болса, әдемі болатын еді. Аузы ұнамады. Үстіне бірінші левел бронежилет киіп алған. Білмеймін енді, осыларды беру керек чемпионат қарсаңында, по идее. Кроссовкасы әдемі екен. О, маскасы ботский екен. О, бәсе, осы жері ұнады Осы ғой маған. жері әдемі екен, иә, әдемі. Осы жері ұнады. Шашы әп әдемі, шашы әп әдемі. Тағы артында баяқ деген бір нәрсені білдіретін болса ғой, сумканы алып тастайсың болсаң ба, сондай болса, бронежилет көрсетпейтін шығар енді. Бұл көрсететін болса, не істеймін бұл деймін да. Чемпионат мираға, білмеймін, сол тапқанға беретін сияқты ғой бұлардың бәрін. Мынау Карта, қызды Енді қараңдаршы. Че-то қыз наборлар көбейіп бара жатыр. Соған бір бомбовый бір персонаж. Персонаж ба, бір нәрсе ма шығатын сияқты ғой. Бұл бұның еркегін де шығарған ғой, қазір қарайсыздар. Бұның шашы ұнады маған, қазір қараңыздар. Очки бір түрлі, шашы әдемі. О, не, бәрінің прическалары әдемі болып келе жатыр ғой че-то. Мынандай болды: жігіттер, қыздарыңды ұстаңдар, шашым өсіп келе жатыр деген сияқты. Баласын қараңыздар, баласының барлық жеріне, құлағында тұрғаннан басқа. Қарасаңыздаршы, баласы әдемі, иә. Набордан ғой, таң, набордан ғой, таң. Әйбей, ойбай, мынау не деген набор? Мына құлағында не керегі бар? Дым ұқсас, прическасы зың ғой. Ал общий наборды қараңдар. Общий набор мықты, мықты, общий набор мықты. Құлағы жанып тұратыннан басқа болмаса, бәрі жері, по идее, мықты. Ал мынау алмазный джекпоттың қызы ғой, қызы, қызы ғой, қызы, қызы ғой, қызы. Мықты, мықты, мықты. Маған маскасы ғана ұнады, басқа жері ұнамады, дым ұнамады, дым ұнамады. Артындағы жасыл жанып тұрған палит етеді деген, жаман палит етеді екен. Маскасы Так, мықты, маскасы мықты. Шаштары, прическалары мықты екен, иә, барлығының прическалары мықты Қара, екен. маскасын қара, маскасын қара, маскасын қара. Су шашып жіберген ғой бетіне. А, анау қазіргі алмазный джекпоттың қызы ғой, иә? Иә, ой, иә, иә, иә. Әдемі, достар. Ұмытпаңдар, стрим осы арнада болады күніге сағат 3-те. Кішігірім интернет слабый болғандықтан, интернет жасамай жатыр стрим, достар. Активті А анау түсіп кеткен скоро ғой. болатын, біз жинайтын андайлар ғой, событиялардың не дейді, эмблемалары ғой. Осындай событие скоро шығады деген сөз, достар. Интернет слабый болғандықтан, стрим жасамай жүр, жасамай жатыр. Скоро бәрі стрим алдағы Болады. уақытта жасайтын боламыз. Актив Бізбен бірге болыңдар, осындай халявалар шығарып тұрамыз, қазақша аударып тұрамыз. Ешқандай керек емес біреуден алдың, анау мынау енді Free Fire болғандықтан, біреуден аласың, біреуден саласың, онда тұрған ештеңе жоқ. Зато біз описанияға Қалдырып кетеміз, если орысшаларын көргілерің келсе, описанияға қалдырып кетеміз, достар. Все, достар, барлықтарыңа от души, стримдерде, турнирлерде кездескенше, жолыққанша, достар. Қош, сау болыңыздар. Болыңдар.